Ұстаз ана, болашақтың анасы, ұстаз ана, ақыл, білім санасы. Жүзіңдегі пәк мейірімді көргенде әр шәкірттің оянады санасы. Білім берген біздерге мектебімді сағындым, еш уайымсыз жүретін өткен күнді сағындым. Әріптерді үйреткен ұстазымды сағындым, құрбылармен бірге өткен қыс жазымды сағындым. Кезекші боп сүртетін тақтамызды сағындым, бізді асыға күтетін партамызды сағындым. Бор-бор болып жүретін кездерімді сағындым, мөлдіреген құрбылар көздеріңді сағындым. Сағыныштан жүрегім елжірейді бүгінде, мектебімнің қадірін түсінбеппіз күнінде. Құрметті менің ұстаздарым, сіздерді Ұстаздар күнімен құттықтаймын.